Орал қаласының прокуратурасы 10 миллион 600 мың теңге грант соммасын мақсатсыз жұмсап, қайтарымсыз қаржыны желге шашқан азаматтарды жауапқа тартты. Заң бұзушылықтар қалалық жұмыспен қамту орталығында жаңа бизнес идеяларды іске асыруға арналған гранттар мемлекеттік бағдарламасының орындалуын тексеру барысында анықталды. Мәселен, 14 азамат қаржыны мақсатты пайдалануды растау үшін бұрын сойылып тіркеуден шығарылған ұсақ малды және туыстарының атындағы ірі қараны сатып алу жайлы жалған құжат көрсеткен. Әрі тауарлық чектері де қолдан жасалған болып шықты. Сондай-ақ, грант алған адамдардың бірде-біреуі бизнес жобаны іске асыру үшін нақты кәсіппен айналыспаған. Енді негізсіз алынған қаражат қазынаға қайтарылады. Прокурор қадағалау актісінің қарау нәтижелері бойынша сот тәртібімен 8 қатысушыдан 5 миллион теңге мөлшерінде соманы өндіріп алу туралы талап қанағаттандырылды. 2 тұлға 2 миллион теңгені қайтару туралы бітімгершілік келісімдер жасалды. 4 тұлға мен мемлекеттік бюджетке берілген гранттардың сомасы ерік түрде өтелді. Бүгінгі таңда 6 тұлға мемлекеттік бюджетке 4 миллион теңгеден астам сома іске асырмаған гранттардың бюджет қаражатқа қайтарды.